Тұрмыстық техника дүкенінің сатушысы бағалы телефон ұрлады деген күдікке ілінді. Үш айда үш байланыс құралының жоғалғанын білген дүкен иесінің шағымынан соң полиция тергеу жүргізген. Салдарынан жалпы сомасы 1,5 миллион теңгеден асатын телефонды ұрлаған күдіктіні алыстан емес өз ішінен тапты. Жедел іс-шараларды жүргізу барысында полиция қызметкерлері дүкеннің сатушысын ұрлық жасағанын анықтады. 21 жастағы күдіктіні ұрлаған телефондарын ломбардқа тапсырғаны анықталып, жедел тергеу тобы ұялы телефондарды тәркіледі. Ұрлық фактісі бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеру жүргізілуде.